Ойбой, апаның жатысын қараңдар. Тойдың видеосы дайын болған ғой біздің. Соны көріп жатыр. 3 сағат. Ерланды қараңдар. Осы би тобын көбісі сұраған менен. Қазір келесі сториста қалдырып кетейін. Біреуге керек болады, Павлодар қаласындағы би тобы. Жоқ, Павлодардан келген бишілер ғой. Негізі ютубта көп қызықтар жоқ қой менің влогымда. Мынау полный басынан аяғына дейін. Қараңдар. Алмайсың ба? Заходите, здрасте, приходите в гости. Мясо доедая, оставляет. Серьезная встреча, время. Правый беріп, багаж мықты болыпты. Ойбай, қошемет! Ойбай, ай! Ой, шіркін! Үй, не істеп әлі! Ойбай! Е, е, ойбай! Қошемет! Үй, әлі! Алдыңызда бүкіл қазақ тұр. Сіз ғана мотивация беру керексіз. Оян, қазақ! Сен «оян, қазақ» деп айта алмайсың ау. Ұйықтайық бәріміз деп. Кеттік, ал. Музыка. Алтын Алаш, алға! Осыны айтқаныңа шүкір, бауырым. Мә, бір бес алты қазаққа дух берілетін сөз болды. Нормально. Ал, бауырым, өзің көр. Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген. Болды, болды, отыра бер анау. Отыра бер, болды, болды. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы. 2024-те бастан кешкен қызықтардың барлығын бір қысқаша шолып өтейік. Тілеужан образын қараңдар. Самый необычный киініп алған. Ойбой. Апа, кәне. Вай. Маманың көйлегі вообще шикарно. Потиым менің, потиым. Кәне, көрсет, кәне. Жаным мен. Ой! Мама, кезінде сен қалай салдың? Барынша енді апаның заказы бойынша осылай істеп қойдық үйді. Переход болады қазір. Бір, екі, үш. Опа! Тілеужанымыздың қызығын көріп кетейін. Тілеужанымның бірінші баласының атын өзім қойып кетемін. Тілеужанның ұлы туса, атын Муфаса деп қоямыз. Қыз туса, Сараби деп қоямыз. Мен де қартайғанда бала сияқты. Неге ренжи бересіз, апа? Білмеймін енді, солай болып қалады екен. Қартайғанда ма? Баяғыда атам бірдеңелер айтқан кезде ойлайтынмын, төрт үлкен кісі неменеге ренжиді екен деп ойлайтынмын. Сол қазір міне басыма келіп отыр. Кім кім қандай сыйлық береді екен? Мен сразу айтамын, мамкаға мен беріп қойғанмын. Біреуі саған, біреуі Тикошқа. Мынау Ботаға. Киіп алайын ба? Иә, киіп көрші. Сенде жоқ затты алайын десем, ақшам жетпеді. Двойка ма? Ашыңдаршы, давай, екеуің бірге тұрып алыңдар, әкемен түсірейін. Айлы түннің ай. Енді менің подаркаларым басталады. Ботаға сыйлығым менің. Мына, Бота. Ал, ашшы. Неме? Капец, мен ойлап жүрдім ғой. Ұнады ма? Келесі сыйлық мынау, Тілеужанның сыйлығы. Мә, өзің аш. Ема! Немене? Жігіттер, жігіттер! PlayStation 5 ғой ма? Ой, кішкентай балам еді. Сол Олжас өзіне ойнауға алған шығар осы. Апа, мына сіздің сыйлық. Ойбай. 100 тысяч. Блин, қаншама коробка. Соны айтамын. Ауыр ғой мына немене өзі? Толтырып, ішіне ақша салып қойған ба? Киім өтек дейсің ба? Ел қымбаты. Әрқашан бір бірімізді қуантып жүрейік жаңа жылдарыңызбен. Я билей алмаймын, қарасай. Жар, жар, жарық сөндіргенде, у, у, қараңғы бөлмелерде. Короче, таңғы сағат білмеймін неше, маған курьер келді. Мне подарили. Короче, та-дам! День начинается просто вау. Короче, соңғы күндері мен осындай подарокты қатты қалап жүрдім, потому что кішкентай кезімізде әкем маған, менің сіңіліме, ініме жұмысынан осындай детский подарок алып келетін, шоколадтар. И каждый Новый год мен әкемді қатты еске аламын, и именно осы кезде прям сағыныш қатты сезіледі. Очень сильно хотела вот такой вот подарок, честно, не могу описать свои эмоции. Мен желаю. Cartier, Dior дейтін нәрсе керек емес. Я хочу поблагодарить этого человека, который подарил мне этот подарок. Люблю. Всем пока! Ассалаумағалейкум, достар! Келіп жеткен жаңа жыл сіздерге құт береке әкелсін. Сол, біз қазір жүрміз. Ассалаумағалейкум. Вот, короче, Тарыға келдік балалармен. Ассалаумағалейкум. Вот, короче, прям күшті болып тұр погода. Хотим, по идее, катокқа баруға, но білмейміз. Вот, мына жақта менің достарым бар. Вот. Қазір шалап алып жатырмық, шалап алуға келдік. Ладно, всем давайте, всем пока. Ертең саламын стористар. Өйткені мен еще рекламаларын салған жоқпын, бәрін салған жоқпын. Активный болып отырыңдар, ертең күтемін. Давайте, всем пока. Баршаларыңызға қайырлы таң! Ораза ұстаған жандар болса, оразаларыңыз қабыл болсын. Мен отырмын, уже жарты сағат болған шығар, аяғым ұйып қалды, мысығым ұйықтап қалды, сол тұра алмай отырмын. Қазір ұйықтаймын енді. Өкінішке орай, түні бойы ұйықтай алмадық, ұйықтаған да жоқпыз. И вот қазір енді жатайын деп жатырмын. Құрметті менің оқырмандарым, менің қолдаушыларым, сендерді келіп жеткен жаңа жылдармен құттықтаймын. Осы жыл сіздерге табысты жыл болсын, берекелі жыл болсын. Армандарына жете алмай жүргендер осы жылы армандарына жетсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ішін даудан, сыртын жаудан, табиғат апатынан, тілсіз жаудан сақтасын. Осы уақытқа дейін мені талай қолдап, енді түсіргендер де бар, көтергендер де бар. Алла разы болсын. Мен барынша қызықты контент түсіруге тырысамын. Сіздердің бір күлкілеріне себепкер болсам, осы уақытқа дейін мен соған қуаныштымын. Сіздерге дұрыс нәрсені насихаттап, жақсы бір пайдам тисе, маған сол да жеткілікті. Уақыт деген зымырап өтіп бара жатыр, сондықтан жақындарыңызды бағалаңыздар, әрбір сәтті бағалаңыздар. Білмеймін, андай есейген сайын бір көзге жас келеді екен, балалықты сағынасың. Сіз болып, біз болып осы уақытқа дейін талай жанды қуанттық, Алла абыройдан айырмасын. Ең бір жаман деген жылымыз осы болсын. Барлық жамандықтар, қайғы қасіреттер барлық осы жылда қалсын. Бізді жарқын болашақ күтсін, иншалла, әмин.